Елге жеттиңиз деп айтып. Я, елге жеттик, айтып кичине узак болуп кетип, андамында жумуштар болуп, өз жерим аңчылап, жемистен кийин. Көңүл жүйүм өзү жаксы, керемет. Жекпе-жектен кийин биз сыпатыңызды көрдүк. Америкадагы мен алдагы убакта ораза баштайм, Кудай кааласа, одан кийин дем алып, буюрса, жыл соңуна карай Дубайдагы турнирде жекпе-жекке чыккым келет деп калдыңыз го. Осы туралы тагы да бир нече күн өттү одан бери, азыр кандай жекпе-жектер болуу мүмкүн алдагы убакта, кимдер менен чыгуу мүмкүн, кайда жекпе-жек болуу мүмкүн, айтып бериңиз. Чынын айтсам, жекпе-жегин келиши белгисиз. Маған да байланысты болады, мен қашан дайын болам, сол кезде айдам, сол күнге маған жекпе-жекке бой беріңіздер деп. Сондықтан қазір ішіне демалып, өзімізге келіп алып, қазір ішіне шаршадық. Енді оқу-жаттығу жиындары өте сәтті өтті, бұл жекпе-жек неге сәл ертерек өту керек болды, бірақ түрлі себептерге байланысты кейінірек өтті ғой. Салмақ өлшеу рәсімінде қарсыластың салмағы көп болып қалды. Саят Абдрахмановтың айтуынша, сіздердің тараптарыңыз жекпе-жекті кейінге қалдыруға мүмкіндіктеріңіз болды. Бірақ сіздер тәуекелге барған екен, сіздер оның салмағын көптігіне қарамастан сіз жекпе-жекке шықтыңыз. Өйткені сіздің нағыз былай айтқанда напики форма дейді ғой. Енді аздаған бір жарақаттар болды дейді, бірақ ол спорттық тұрғыда қатты білінбеді дейді. Тәуекелге бардыңыз, жекпе-жек өтті және ашық айқастың қорытындысы бойынша үшінші раундта да сабмишн деп жатырмыз. Тұрып-тұрып қарсыласты қолтық дүрасымен құлата салдыңыз, былайша айтқанда ұйықтатып кеттіңіз. Сол туралы айтып кетіңізші, қалай болды өзі қарсылас, қалай екен? Қарсылас мықты болды, әрине салмақ болмағандықтан кішкене не десем болады, сезілді маған негізінде. Қаншама дайындық болды, соның үшін де біз енді лас вегаске жай барып кетуді жөн көрмедік, соның үшін жекпе-жекке шықтық. Енді қаншама не дегендей былайына негізінде маған жекпе-жектен жекпе-жекке шықпай отказ беруге де болатын еді, неге дегенде үлкен салмақ, екі құлай жаңбар жобасында. Енді не істейміз, бұйырғаны өзіңе сендім, жеңемін деп, құдайға шүкір жеңдім. Енді рейтингте де өз нәтижеңізді жақсарттыңыз ғой. Құдай қаласа, сіз айттыңыз, мен алдағы уақытта титулға алу үшін, яғни жалпы чемпион болу үшін кез келген қарсыласыммен жекпе-жекке шығуға дайын деп қалдым. Соларды тағы айтып өтейінші, кімдермен шығуды жоспарлап отырсыз? Негізі мен қазір менен жоғарыда 5 адам бар ау деймін, соның қайсысы мен болса да мен шыға беремін негізінде. Былайына UFC оны шешеді, ол шешімді. Негізінде мені титулге дейін бір бой ұтсам, құдай қаласа одан кейін титулге мен шығамын. Былайына бұйырса, может титулға да шығып кетуім мүмкін. Енді 17-ті жекпе-жектің қорытындысы бойынша 17-ті 0 ғой рекорд, құдайға шүкір, бір көзіміз тасқа. Жалпы Америкаға барған сайын қазақтың жанкүйерлері көбейіп жатыр, иә? Сіз өзіңізді көріп жүрсіз ғой. Қазақстандағы жанкүйерлер бар, әйтеуір интернеттен болсын, теледидардан көріп жатқан ақш-тағы жанкүйерлер бар. Содан кейін жаңағы Мадияр келіп сізге бір ат сыйлаған екен. Жалпы қолдауды айтып өтіңізші. Қалай болды? Енді әрқашан дайын. Жалпы енді ең қатты қолдайтын қазақстандықтар енді көбісі. Былайына шетелдіктерде жанкүйерлерім өте көбейіп жатыр. Әрдайым жазып, қолдап. Енді не істеймін, не істе деймін дегенде маған өте қуаныштамын. Осындай деңгейге жеткенім үшін маған абырой ғой. Ат сыйлады мен. Рахмет, ат сыйлайтындар енді. Иә. Көп, құдайға шүкір, былайына естиміз, сыйлап осыншама елдің абыройын көтеріп жатқанымыз үшін сондан бір еліміздің жақсы жігіті де сыйлап жатыр. Әркімге де ат сыйлай бермейді қазіргі таңда. Рахмет, қуаныштамын. Әлеуметтік желіде сіз құстың етін жеген көріп қалдық та. Енді былай кәдімгі етті сағынып жатырсыз. Әлі ет алып бардыңыздар ма Америкаға? Жоқ, оны айтпай қойып, негізі Америкаға жылдың етін алып баруға болмайды. Біз өзіміз кішкене деп қазақсы вариант істейміз. Сау. Көп рахмет сізге, жеңіс. Рахмет, жалпы осы жеңіс құтты болсын. Өте жақсы. Енді сіз айттыңыз, 5 боец бар, вот Эдвардс, Ковингтон, бәріміз білеміз. Бірақ сізге қайсы ең ыңғайлы, ең керек қазір осы сәтте, қалай білесіз? Негізінде ыңғайлысы дегенде ыңғайлысы жоқ, бәрі де мықты.
мен аны чеше албайм мен бул жерде. Ковидтен мен чыксам ошо топта жаксы болот. Белал бар. Э мен оюмча ошо эл ковидни берет, эл белал эгеден бирөө болот. Белал чыксам сак. Бахстистически айтады го, кайсы сизге вот более подходит. Ошо чыккан кезде белгилүү болот. Ал казыр вот осы бойда сиздин карсыңыз эң мыкты болган, вот сезилди баягы айткан осы бой эң мыкты болган. Яны баягы эксперттер айтканда сиз өзүңүз калай сиз 3-ші раунд сол качели болду го. Бирінші анау ким Джеф катысып отурду. Я сосын сиз аны сразу калай сиз өзүңүз сезиңиз ошо 3-ші раундда калай болду? Сезгенде я биринчи басында я удар өткүзүп алдым, бирок кичине катыйтар бар ана. Жалпы эми сакраменттер көчөнөн бирөө тауып агент маса шабытын төгөлүш деп аткан жок. Рейтинг топ 7'де жүргөн жигиттер энди болсал ондай рейтингге баруунун өзү мен ойлойм бир аброй болгон баруу оңой эмес. Сондуктан түшүнүү керек. Ар дайым булдан ары карай карсыласарым одан да мыкты болот. Арене мен оған дайын болдым, қандай уайым болған жоқ негізінде. Шавкат ағамызға бір сұрақ, Қазақстанда UFC болған жоқ еще, иә? Болады ма? Қалай ойлайсыз? Қазақстанға бірінші ошақта трассасын сатып алу керек. Бірінші қайдағы UFC, бірінші ошақта трассасын көрсету керек. Қазспорт арнасы болсын, басқа ұлттық арналар болсын, қайдағы басқа заттар көрсетпекші, осындай қаншама қазақтың азаматы осыншама Қазақстанның абыройын Америкада көтеріп жатқаннан кейін көрсету керек деп ойлаймын. Негізінде біздің ұлттық каналдарға арналды. Бірақ егер Қазақстанда UFC турнирі өтсе, сіз главный бой болсаңыз, чемпионский бой қалай болады? Әрине, жақсы болады деп ойлаймын. Қазіргі жағдайда мен ойлаймын, бір-екі жылдың ішінде бұл болуы мүмкін еді. Оны уақыт көрсетеді.